Қара бибі. Сыр бойынан шыққан Қаракөбен деген кісі арқа жақта молдалық етіп бала оқытады. Ол арабша оқуда өте сауатты екен. Оның Қара бибі есімді әйелі болыпты. Бірақ Қаракөбеннің өзінен ұрпақ жоқ. Арқада жүргенде ол қатты науқастанады. Сол кезде әйелі Қара бибіге: «Менің аз ғұмырым қалды. Мен о дүниелік болғанда 3 күн күт. Менің мүрдемді сырдан келіп алып кетіп, мүлкілән әулиенің жанына қояды» дейді. Сонда әйелі: «Қожекеу, қыр қайда, сыр қайда? Күн ыстық, 3 күн сақтай аламыз ба» дегенде, Қара көбен: «Сен тек айтқанды істе, келіп алып кетеді. Содан кейін бұл жақта сен мал мүлкіңге ие бола алмайсың. Сөзімді тыңдап, сырға көш. Сол жақта туысқандарым бар. Біреуінің етегінен ұстарсың, менен рұқсат» дейді. Айтылғандай ақ көп ұзамай молда бақилық сапарға аттанады. Уәде бойынша Қара бибі сыр жақтан келетіндерді 2 күн күтеді. 3-ші күні сәскелік уақытта жұртшылық мүрдені көп сақтауға болмайтынын айта бастайды. Сонда Қара бибі: «Ана отырған төбенің басына шығып қараңдар. Мүмкін келе жатқан шығар. Ешкім болмаса, жөн жоралғыны жасай беріңіздер» дейді. Төбе басына шыққанда алыстан түйе жетектеп келе жатқан 2 аттылы көрінеді. Әнімене дегенше аттылы адамдар келіп сәлемдеседі, содан аманаттарын сұрайды. Бірақ хат хабар жіберілмегендіктен бұлардың келгеніне көпшілік таң қалады. Сөйтсе, олар түйеге 2 сандықты артып, үстіне керегені қойып, дайындалып келген екен. Соған молданың мүрдесін салып алып кетеді. Олар ұзап барып, ғайып болып кеткен. Қара көбен айтқандай, оның денесі сыр бойындағы Мүлкілән әулие күмбезінің жанына жерленіпті. Қайтқан кісінің жоралғыларын жасаған соң Қара бибі сырға, оның ішінде қазіргі Шіркейлі ауылы аумағына көшіп келеді. Елге келгеннен кейін бір мал сойып, үлкендерді жинайды. Құран бағышталып болған соң Қара бибі: «Мен қырдан күйеуімнің өсиетін орындап келіп отырмын. Орталарыңызға келдім. Мына малдың бәріне бір өзім ие бола алмаймын. Отағасымның сырға көш, сол жақта туысқандарымның біреуінің етегінен ұстарсың, менен рұқсат» деген аманаты бар еді. «Кімге шықсам, бүкіл мал мүлкім соныкі болады» дейді. Жиналғандар бір-біріне қарап: «Енді кімнің етегінен ұстайсың» дегенде, Қара бибі: «Осы жерде отырған молданың» деп жауап берген. Молда деп отырғаны Тапал Ахун, шын есімі Нұрмұхамед. Ол елден асқан даналығы мен ғұламалығының арқасында көпке сыйлы болған кісі. Нұрмұхамедтің әкесі Қадыр құл болды Ишанның шәкірті. Міне, сол Тапал Ахунның етегінен ұстап, одан Жәміш Жәмәләддин туады. Одан қазақ поэзиясының ақтаңгері Әбіраш Жәмішев туады. Бұл әңгімені бізге Біләл Махашыл ақсақал айтты. Ол кісі Жәміштің өз аузынан естіпті. Ердос Сәрсенбекұлы оқыған, Қуат Ахметжанов.